Өз елінің патриоты болу, әскерге барып, еліне қызмет ету әрбір жас Қазақстанның міндеті. Бүгін облыс орталығындағы ерлік мемориалды кешенінде қуатты әскер, қуатты мемлекет атты облыстық патриоттық акция өткізілді. Шара барысында отанды қорғайтын азаматтарды туыстары салтанатты түрде әскерге шығарып салды. Қазақстан Республикасы қарулы күштері қатарына салтанатты түрде шығарып салуға арналған акцияның мақсаты жастарды азаматшылдық пен патриоттық рухқа, жауапкершілікке тәрбиелеу. Батыс Қазақстан облысына әскери борышын өтеуге облысымыздан 500 азамат аттанды. Айналайын қарақтар, менде біз сіздерді бүгін ақ батамызды беріп шығарып салуға келіп отырмыз. Біздің негізі Жамбыл облысы, яғни әулиеата жері. Негізгі батырлардың шоғырланған жері, батырлардың көшбасшысы, барлығы біздің осы әулиеата жерінен басталады. Оның дәлелі әлемді аузына, әлемді мойындата білген, қазақ деген халықтың абыройын асқақтата білген Бауыржан атамыздың бүгін алдында тұрсыңдар қарақтарым. Ол кісі Ұлы Отан соғысында адам сенгісіз, адамзаттың ойына кіріп шықпайтын ерліктерді жасап, әлем алдында қазақ халқының абыройын асқақтатқан кісі. Сарбаздар ендігі өмірлерін өз үйінде емес әскерде өткізбек. Жастарға үлкен серпін беріп, жауынгерлік рухты оятатын айтулы жиында ұйымдастырушылар тарапынан қатарға шақырылған жастарға қажетті заттар табысталып, олардың құрметіне ізгі тілектер айтылып, әсем ән шырқалды. Мен әскерге шақырылушы Алмаш Нұржан Берікұлы, теңіз жаяу әскери бөліміне қызмет етуге барамын. Мен отан алдындағы борышымды абыроймен атқаруға дайынмын. Осы сәтті пайдалана отырып, өзімнің ата-анама, туған туыстарыма және жора жолдастарыма сәлем жолдаймын. Зура ханым енді тұла бойы тұңғышын қарулы күштер қатарынан көрмек. Баласының әскери борышын өтеуге аттанып жатқан мақтан тұтамын дейді. Ел ағаларының берген тілектері орындалып, ел тыныштығының кепілі болыңыздар. Осы өзіміздің таразымызға қайтадан оралуына тілектеспіз. Аналық тілегіміз жолдары сәт сапарлы болсын, ашық болсын. Заманымыз тыныш болып, амансылықта осы балаларымызды кездестірейік. Әскердегі қызмет кешегі жас өспірім баланы отанына адал қызмет ететін нағыз ер азамат етіп тәрбиелейді. Сарбаздарға біз де ақ жол тіледік. Айжан Әжіхан, Нұрлыбек Құдияр, жаңалықтар қызметі.